Елімізде басталған Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасының екінші кезеңіне үміткерлерді анықтау жұмыстары жалғасып жатыр. Мәселен, Батыс Қазақстан облысында 100-ден 20 есімдер сапынан табылуға үміткер ретінде 98 адам ұсынылған. Олардың жас шамасы 30-ден 85-тің аралығының арасында. Өңірде тұратын 7 этностың өкілдері бар. Әр салада ерекшеленген еңбек адамдары қоғамда өзіндік болмыс бітімімен дараланған тұлғаларды аймақ тұрғындары дауыс беру арқылы анықтайтын болады. Республикадан талдаудан өткеннен кейін олар дейтін халықтың арасына шығып дауысқа шығады. Бұны бірде бір комиссия таңдамайды, бірде бір кісі таңдамайды, оны халық таңдайды. Халық өз дауыс беріп, әрбір азаматқа дауыс беру арқылы шығады. Енді ол ешкімге жасырын болмау керек, ол танымал адамдар болу керек, ол елдің азаматтар сол елде өзінің еңбегімен ерекшеленген, өзінің жұмысымен ерекшеленген адамдар, өмірде өзінің Қазақстанның дамытуды жолындағы атсалысқан өзінің рөлімен ерекшеленген адамдар болу керек.